кәсіпкерлер палатасының филиалдары алматының барлық аудандарында ашылады бұл туралы бүгін баспасөз мәслихатында белгілі болды енді кез келген кәсіпкер алысқа сабылмай мәселесін өз ауданында шеше алады және мемлекеттік мекемелерге жіберетін өтініштері мен құжаттарын осы орталықтарда рәсінде алады бүгінде шақар бойынша 12 мобилді мобильді атамекен қолдау орталығы жұмыс істеп жатыр кез келген кәсіпкер үшін бұл таптырмайтын мүмкіндік себебі мұнда онлайн да офлайн да өз жұмысын бітіре алады офлайн дегеніміз егер қандай да бір сұрақ туындаса осында келіп кеңесшіге жүгіне алады